Туыстармен байланысты үзбеу. Яғни Аллах Тағала адам баласына бұл дүниедегі үлкен нығмет сыйларының бірі бұл туысқандық, ағайын туыстық байланыс. Аллах Тағала сонау Адам ата мен Хауа анадан бастап, жаратылғаннан бастап, адам баласын ұрпақтан ұрпаққа көбейіп, ұрпақ болып көбейіп, бір-біріне туыс бауыр болып айналды. Мына Абай атамыздың жақсы сөзі бар: адамзаттың бәрін сүй, бауырым деп. Себебі бұл сөздермен туысқандық байланыс өте маңызды екендігін түсінеміз. Мына Құран Кәрімде Аллах Тағала «Уаттақуллаху лази тасаалуна бихи вал архам», туысқандық байланысты үзуден сақтаныңдар дейді. Енді туысқандық байланыс дегеніміз не, оны қалай түсінеміз дейтін болсақ, бұл қазіргі уақытта олар туыстарымыздың үйлеріне барып тұру, оларға телефон соғу.